Ишеттің мен кеше бірау жырлай, шын бізніңше матур милликей. Камал театры тиресінден ұзғанда, еріксізден қатырге Абдулла Тоқайның шушы шиғыры юллары келе. Береді, өзіне көрі бір жылы милли мұхит хүкімсірі, әйің мұхиме татар жырлар яңғырай. Әм республика бойынша мұндай татар селеме радиодан көбік яңғыраған орынлар бірауғына төгіл. Әхәзір әйдәгіз опас өзегіне көшек. Тыңлыға әлі. Дан мандай урамнар тағында көбірек болашақ. Урамнарда яңғыраған бұ ауаз келесі елінің символы болып үшітілі. Сұңғы 2-3 елді республикада татар милетінің өсешіне иқтибар бірме бір артуға қорамастан, 2020 ел өзге еді. Ол бізіне ойландырды, үзілендірді. Милетіміздің келешегі тұрында неше кетіп, келешекті бізге үшілерге, нәсілер үшілерге, дінімізді, тілімізді, ғырып ғалетлерімізді неше кетіп сақларға. Сәғаты соқты. Бұйылдан татар милетінің өз өсеш стратегиясы бар. 30 елгі яқын сөйлешінген, соңғы 2 елді әзірленген зор документ президент қошуы бойынша әшіленді, әм бұйыл тобадан түшті. Бұ бек зор қызмет, бек көп сөйлешулер, анда риза болмаған жерлер де болды. Аған қарамастан, мәне бүгінгінде біздің шошы стратегияны қабыл етерге мүмкіндігіміз бар. Стратегия ол тузан жиеп яташақ документ болмайашақ. Оны ішләтір үшін 350 шарадан тұрған ғамәлілер есімлігі болдырылды. Грантлар системасы, милли костюмлар, матур әдебиет, дәрістіклер, қамғымен қарбір юнәліш бойынша мәғариф, мәдәниет, тарих. Бұлардың барысын тұрмышқа ашыру үшін милетінің нық болуы, келешекке үмітлі қарауы керек. Біз яңа буынның ертегі татарша сөйлесешегіне ұшанмасақ, ұзақ уақытқа есептелген нендей стратегия тұрғында сөз болырға мүмкін. Бұл оңайдан Ментимір Шаймиевнің алдан көріп әйтілген Рустам Минхановта хуплау тапқан әһәмиетлі проект, көп тілді білім беруші адамдар мектептеріне үміт зор. Олар бұл оқу жылынан Қазан білен Алабуға да ішлей. Әрбіріміздің сақтысы келе ана тілінде айтарлар бет. Ананың ең зор бөлігі балаға ана тілін беру. Береді оқушылар татаршаны да, русшаны да, инглишаны да яқшы үйренерге тиеш. Мақсатымыз мен шыпылингваль мәктәбінің екі түркім бағаларында келешекте саф етіп татарша сөйлесуші кішілер етіп көрілу. Зиялы буын шушында тәрбиеленішек деген үміт зор. Үмітленеміз татар тілін бік яқшы білер деп енді. Бұл полилингвальный комплекс біздің үшін бік мұхим. Мұнда қазір балаларының да түгіл әтиенелеріне де туған тілге үйретелер. Хочется, чтобы дети мои разговаривали. Балаларым татарша білсін, сөйлешсін еді деп тілем. Мен мен татар тілін білмем, шуңа өрнек етіп өзімнен башладым. Барысы да үйде мектепте татарша сөйлеу мұхиты болсын үшін ішлене. Биылдың июлінде президент қарары білен республикада татар тілін сақтау һәм үстіру комиссиясы ұйышты. Оның жетекшісі етіп Марат Ахметов белгіленді. Әлігі бірлешме ярты ел ішінде зор іш башқарды енді. Әйтек, бір ай әлік республикада балалар бақшалары һәм мектеплерге түсілі матур татарша плакатлар қайта башлады. Оларда татар классик әдебиеті авторлары һәм олардың танылған шиғырлары орын алған. Кеше өзінің тілін яхшы безмесе. И туған тіл, и матур тіл, әткемен кәмнің тілі. Хазір Ғабдулла Тоғайның иң аһәңлі шиғырларын Қазан урамдарына ұзып барышлыда оқып бола. Татар әдіпләр әсірлерінің үзіклер, язушылардың қонақты сөзлерін мәғлүмет тақталарына да әле башладылар. Матурлығы білән, оқу жайлы көрініп тұра бүтінесе, біз татар тілін білерге тиіш. Комиссия жетекшілері туған тілді сөйлешу-сөйлешімі мәселесінде шетте қалдырмады. Татар болып, татар министрларының да туған тілді шығыш жасамауы ашықланды. Есімлерін атадылар. Білмегендерін үйретір, білгендерін шымартыр үшін үкіметіні тулы составта дерлік татар тілі дәрістерінен жіберділәр. Біз мектепте орыс тілін оқыдық. Татар тілі ол менің туған тілім, әни тілі. Бұл курслар пайдалы деп ойлаймын. Туған тілін білерге керек. Президент өзі де өрнек ясы, татарша сөйлесіп кіне қалмай, милли етіп кейіне де. Иқтибар еткеніңіз бардыр, соңғы 1-2 елді Татарстан президенті көпшілік рәсми шараларда 20-ші ғасыр башы татар зиялылары костюмынан шығыш ясы. Оңа министрлар, район башлықлары қошыла, хәтті спортшыларда. Киімдерімізді де, қалібімізді де миллилік білен тұтырасы еді. Президенттің келесі елін туған тілдер, халықтар бірдәмлігі елі деп атауын жамағатшылық бік уақытлы деп қабыл етті. Келесі елге тағы бір мұхим уақиға халық санын алу. Милетінің бірдәмлігі оның нәтижесінде шағылашақ. Рәмзиле Ғафиятулла, Ильшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы.